Мен өмір оқытушы орта білімдер мектебі 8 жыл сынып оқушысы Қасымов Қайсар Бақсыбекұлы. Жақыз бұл жерде аты жөні сыныбымызды қояды. Тесті бастайды. Жалпы бұл жерде бізде информатика пәнінің сұрақтары. Бұл жерде бұлай белгілеуге болады. Тесттің нәтижесін көре дегенге өтсек, оқушының аты жөнін, сыныбын жәнедегі оқушылардың аттарын шығарып береді. Яғни жалпы алды қалай есептеді, ол бізде счет если немесе счет если болады. Біз осы тест жасаймызда өзіміздің логикалық өрісін өтеміз және де Бірінші сағат отыру. Ата-аналарының көшеге бару. Үйіне кешігіп келу. Достармен қарым-қатынас жасайды. Сабаққа жиі бармай қалу. Өзі сияқты компьютерге үйренсектеме ғана бастады. Ақшаға сұранысы көбейеді. Берген уәдесін орындамайды, ашуланшақ, мазасыз болады. Күнделікті сабағын нашарлайды. Ұйқысы, денсаулығы бұзылады. Осы белгілердің бесеуі бала бойында анықталса, компьютер ойынына тәуелділік ықтимал деген анықтама қойылады. Ал егер 7 немесе одан да көп белгі байқалса, ол тәуелділіктің құлы деп саналады. Осы уақытымызды тиімді әрі пайдалы етіп өткізейік. Немесе психоэмоционалды зиян келтіру мақсатымен қайталанатын агрессивті әрекеттер. Оған басыну, шеберлеу, ұрып-соғу, елемеу, ақша салу, сәтін білдіру, мазақтау секілді әрекеттер жатады. Әдетте әлімжеттік көрсету оқиғасында 3 қатысушы болады. Әлімжеттік көрсетуші, жәбір көруші және куәгер. Әлімжеттік көрсетуші. Сен үшін күлкілі болған нәрсе өзгенің жанын жарақаттауы мүмкін. Ол сенің теріс қылықтарың. Әлімжеттік үшін заң алдында жауаптысың. Егер сен әлімжеттік көріп жүрген болсаң, жасырма. Ата-анаңнан, мұғалімдерден, психологтан көмек сұра. Өзіңді ешқашан кінәлама. Егер әлімжеттіктің куәсі болсаң, не істеу керек? Егер әлімжеттіктің куәсі болсаң, дереу ересектерден көмек сұра. Әлімжеттікті тамашалауға шақырса, бірден бас тарт. Бұның арты жақсылыққа апармайды. Естеріңде болсын, әлімжеттік әлсіздің ісі. Буллингтің әсері баланың оқу үлгерімін нашарлайды. Әрдайым қысымды, стрессте жүрген бала сабақты зейін салып тыңдай алмайды. Баланың өзін-өзі бағалауы және өзіне деген сенімділігі түседі. Соның кесірінен бала өз күшіне, мүмкіндіктеріне сенбейді. Мектеп ортасы балаға қауіпті көріне бастайды. Бала түрлі себептермен сабақтан жиі қалуға тырысады. Өмірге құштарлығы төмендеп, өзіне қол жұмсауды ойлайды. Сыныпта буллингті болдырмауға әсер ететін тараптар. Олар мұғалім, ата-ана, әлеуметтік педагог және оқушылар. Балаңызды буллингтен қорғаңыз. Бала менің ел болмаса, елім дейтін бала қайдан шығады?
Пайдалы заттар калий, жасымы, фольклор, А дәрумені және С дәрумені. Жемістер. Пайдалы заттар калий, фолий қышқылы, жасымы және де С дәрумені. Дәнді дақылдар. Пайдалы заттар В витаминдер тобы және десеңіз су ішіп жүріңіз. Thank you.